Облыс кәсіпорындары табиғатты қорғау жөніндегі іс-шараларын белсенді іске асыруда. Қазақстан алюминий зауыты биыл осы бағытта 375 миллион теңге жұмсаған. Бұл туралы өңірлік коммуникациялар қызметінде өткен баспасөз жиынында мәлім болды. Толығырақ тілші материалында. Қазақстан алюминий акционерлік қоғамы биылғы жылы табиғатты қорғау шараларына шамамен 579 миллион теңге жұмсамақ. Қазіргі уақытта қаражаттың 375 миллион теңгесі игерілген. 2017 жылдан бастап кәсіпорын пештерінде газ тарату құрылғыларын алмастыру бойынша жұмыста жүргізіліп жатыр. Ондағы электр сүзгілерді кезең-кезеңімен ауыстырған жағдайда қатты заттардың көлемін 10 мың тоннаға дейін азайтуға мүмкіндік береді. Қоршаған ортаны қорғау мәселелері бойынша өзара серіктестік меморандумын жүзеге асыру шеңберінде экологиялық мониторинг станциясы орнатылды. Нысан Зеленстрой шағын ауданы аумағында ауаны үздіксіз бақылайды. Жаңа жүйе арқасында уақыт режимі, қашықтықтан бақылау үнемі назарда. Бақылау нақты бірнеше ластаушы заттар бойынша жүргізіледі. Олар көміртек оксиді, сероводород, шаң. Ринат Сарлыбаев жұмыстың басты мақсаты зауыттың санитарлық қорғау зонасын көгалдандыру және абаттандыру деп атап өтті. Жалпы акционерлік қоғамның жасыл желекті қоры 70 гектардан астам. Данное мероприятие у нас включено в план. Алдыңғы жылы жапырақты ағаштардың 2765 бірлігі және қылқан жапырақты ағаштың 310 бірлігі отырғызылды. Оның ішінде солтүстік өнеркәсіптік зонадағы кәсіпорындар мен Павлодар қаласының тұрғын үй аумақтарында жасыл белдеу құру үшін 500 ағаш отырғызылды. Сонымен қатар Қазақстан электролиз зауыты кәсіпорнында да табиғатты қорғау шараларының тиімділігі жоғарылады. Цехтің анод монтажды учаскесінде 1324 сүзгі тармақ алмастырылды. Бұл ластаушы заттардың жылына 2,7 тоннаға азайтуға мүмкіндік береді. Осыған ұқсас жұмыс араластыру қысу учаскесінде де жүргізілді. Жалпы жылына ластаушы заттардың көлемі 3,8 тоннаға азайған. Как вы знаете, у нас қалдықтарды жою бойынша бізде әзірге жұмыстар атқарылмайды. Бізде олар уақытша ғана сақтаулы. Сол себепті біз басқа ұйымдарға жою үшін биылғы жылы шамамен 3000 тоннадан аса қалдық берілді. Жалпы қаражат 44,7 миллион теңгені құрады. Осы жылдың 9 айында экологиялық шараларға 56 миллион теңгеден астам қаражат жұмсалды. Ал 2020 жылға арналған жұмыстарға қарастырылған инвестициялардың көлемі 100 миллион теңгеден аспақ. Айыл Мұрахмыжанова, Юрий Белевский, Ертіс ақпарат.